Қазақстанда біріккен араб әмірліктер капиталының қатысуымен 233 бірлескен кәсіпорын жұмыс істейді. Алдағы уақытта оның санын арттыру көзделіп отыр. Бүгін мемлекеттік хатшы Гүлшара Абдықалықова мен біріккен араб әмірліктерінің Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Мұхаммед Әл-Джабер екі елдің экономикалық және мәдени-гуманитарлық саладағы ынтымақтастығын талқылады. Мемлекеттік хатшы араб әмірліктерінің Астанадағы экспо көрмесіне белсенді атсалысқаны үшін ризашылығын айтып, Дубай келесі Экспо 2020 көрмесінің жоғары деңгейде өтетініне сенім білдірді.